Италияның Вентимиле қаласында жүздеген адам шеруге шықты. Франция мен Италия шекарасында ереуілдеткен олар Париждің африкалық мигранттарды қабылдамау туралы шешіміне қарсы бас көтерген. Италия Европалық одақтан Африкадан кәрі құрлыққа теңіз арқылы заңсыз жолмен өтіп жатқан босқындарды құтқаруға және орналастыруға көмек беруді сұрауда. Ал Париж Рим бұл проблеманы өз күшімен шешуі тиіс деп есептейді. Ресми мәлімет бойынша биылдың өзінде Италияға 57 мың мигрант келген. Маған қазір осында болған маңызды. Себебі мен Париждің шешімімен келіспеймін. Мына адамдардың қайсысы осы жерде болғанды қалай дейсіз? Қуғын сүргін болмаса, олардың өз елінен кетіп несі бар? Сондықтан біз оларды қолдауымыз керек.